Көз тимесін туралы. Көз тимесін, негізі атауын мен қойдым. Бұл басында 7-8 мектептің оқушылары болды. Бастапқы құрамында бір 30-ға жуық бала болды. Ауысып ауысып тұрып, ең соңында бір 7-8 бала қалды. Әрқайсысының өзінің орны бар. Енді кішкентай бала болды, 7-8 оқитын. Өздері шуылдап жүреді. Маған әлі күнге шейін ол балалар бір сол жетінші, сегізінші сыныптағы кейпімен қалған. Мысалы, алды енді 40-қа жақындап қалды. Бірақ қазіргі бір 95 жылғы баламмен сол 85 жылғы Марат салыстырған кезде Марат әлі кішкентай көрінеді маған. Ералаш та сондай. Қазағым, туып өскен мекенім, қастерлеп сені мәңгі өтермін.